Баршаңызға сәлем, мен YouTube арнама қош келдіңіздер. Бүгін біздің жанұямыздың сүйіп жейтін тағамдардың бірі жаппастай тағамының жасалу жолын көрсетемін. Ең бірінші қамырын жасауға кірісеміз. Ол үшін ұнды алдын ала електен өткізіп аламыз. Сосын ұнның үстіне бір жұмыртқаны жарып, бір қасық тұз және бір кесе салқын су құямыз. Әрі қарай илейміз. Бізде осындай қатты қамыр шығады. Оны салафанға салып, тындырып қоямыз. Қамыры дем алғанша салмасын дайындауға кірісеміз. Ол үшін қызып тұрған майға етімізді қуырып аламыз. Артынша пиязымызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Әрі қарай сәбізімізді саламыз. Менде осындай дайын мұздатылған сәбіз. Бір ас қасық томат пастасын салып, жақсылап қуырып аламыз. Дәміне қарай тұз бұрышын саламыз. Бір кесе жылы су құямыз. Астын басып, бетін жауып, баяу отта еті жұмсарғанша пісіреміз. Ендігі қамырын жаюға кірісеміз. Видеодағыдай жұқа етіп жайып аламын. Сіздерге менің видеоларым ұнап жатса, лайк басып, каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта түрлі рецепттермен бөлісетін боламын. Жайылған қамырымызға күнбағыс майын толығымен дұрыстап жағып аламыз. Әрі қарай мантыға кескендей төрт бұрыштап кесіп аламыз. Және де салмасына тағы бір кеседе су құйдым. Сіздер де салмасы батып тұратындай су құйыңыздар. Ендігі картошкамызды осылай ұсақтап турап, табамызға саламыз. Кесіп алған қамырымызды майланған жағын астына қаратып, бірінің үстіне бірін қойып шығамыз. Қамыры бір-біріне жабысып қалады деп еш уайымдамаңыздар. Қақпағын жауып, 20-30 минуттай дайын болғанша пісіреміз. Бұл тағамды бір рет жасап көрсеңіздер, оңай әрі тез жасалатынына көздеріңіз жетеді. Және де сіздердің сүйікті тағамдарыңызға айналатыны сөзсіз. Міне осындай дәмді, әдемі, керемет жаппасайымыз дайын болды. Назарларыңызға рахмет. Егер сіздерге осы видеом пайдалы болса, лайк басып, пікір қалдырып, менің каналыма тіркеліп кетіңіздер.